Ассалому алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде түскі жаңалықтар топтамасы. Онымен таныстыратын мен Алданазар Нағымет, сурда аудармада Айткүл Садықова. Мемлекеттік сатып алу конкурстарын уақытылы өткізбеген жеңімпазды мерзімінде жарияламаған 700 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бұл туралы облыс бойынша ішкі мемлекеттік аудит департаментінің мамандары мәлімдеді. Қаңтардан бастап мемлекеттік сатып алу саласына өзгеріс енгізілді. Тендерге қатысушылар төмен баға ұсынбас үшін арнайы шектеу қойды. Сапалы тауар алуға мүмкіндік жасалды. Осындай өзгерістердің арқасында заңбұзушылық 6%-ға дейін азайыпты. Тек қана әкімшілік айыппұл емес, сыбайлас жемқорлықты жол туғызған деп сондай әрекетіне әкеліп соғытырады. Сондықтан осыны алдын алу мақсатында, осындай болдырмау мақсатында барлық администраторлардың бүгін тиісті бөлім кент ауылды округ әкімдерінде шақырып жатыр. Мемлекеттік сатып алуды мерзімде өткізбеген тапсырыс беруші мекемеге бұрын тек ескерту жасалатын. Биылдан бастап әкімшілік шара көріледі. 5 айдың ішінде 700-ден астам мамандар конкурсты өткізуде қателіктерге жол берген. 5 айдың ішінде 700 болса жылдың аяғы үшін қалай болады? Сондықтан осындай үлкен резонансын шығып барып жатқаннан кейін біз арнайы осы кездесуді өткізіп тағы да бір ескертіп айтып жеткізсек деген мақсатта. Комиссия мүшелерін біз енді олар өздерін әркім объективні субъективні причиналар болады ғой. Алайда уақытқа жауапкершілікті мен ойлаймын жауапкершілік шамалы сезінсе бұл жерде өздерді болдырмас еді. Уақытқа қарамайды деп мысалы жаңағы загруженность деп бізге айтып жатады өздерің біз сұратқан кезде біз қолымыз тимеді немесе ұмытып кеттік деп жатады. Содан болып жатыр деп неғыламыз. Но енді жауапкершілік бекітілгеннен кейін, уақыт белгіленгеннен кейін, заңда бекітілген уақыт болғаннан кейін сол уақытты ұстануым керек деп санаймыз. Мемлекеттік мекемелер кеңселік тауар алу үшін де мемлекеттік сатып алу конкурсын жариялауы қажет. Бірақ басым бөлігінің тендер арқылы алынған өнімге көңіл толмайды. Өйткені бағасына сәйкес емес, сапасы сын көтермейді. Енді мұндай олқылықты болдырмау үшін тапсырыс берушілерге тауарлардың фирмалық атауларын техникалық сипаттамада көрсетуге құқық берілді. Яғни нақты қай фирманың өнімі қажет екенін көрсетеді. Бірақ тапсырыс берушілердің барлығы бұл мүмкіндіктерді пайдаланбай отыр. Көп жағдайда сол бір көзге жаңағы несем долясы өте көп болып тұр бір көзінің. Но дегенмен де мына конкурс өткізетіндерге қазір осы күнге конкурсты былтырғы жылдан қарағанда 16%-ға төмендеп тұр конкурс өткізілген конкурстардың несі жалпы несі объемы иә. Бірақ дегенмен 6%-ға бұзушылықтар көтеріліп тұр осы конкурстар бойынша. Өте көп болып тұр. Неге екенін оның соның себебін де білмейміз. Заң жаңағы дамып келе жатқан сияқты жылда-жылда біз жаңағы әдемі-әдемі өзгерістер жасап жатыр үкімет тарапынан. Бірақ дегенмен де бұзушылықтар әрі орын алуда. Жиын барысында саладағы өзгерістер түсіндірілді. Көпшіліктің көкейіндегі сұрақтарға мамандар жауап берді. Тажмұрат Әлжан, Талғат Әлменов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Бүгінде облыстың барлық аудандарында билер кеңесі құрылып жұмысын бастап кетті. Мақсат ел ішіндегі түрлі дау жанжалдардың сотқа жеткізбей өзара ымырамен шешіп екі тарапты бітімге келтіру. Жер дауы, жесір дауы секілді мәселелер бұрыннан бар және мұның шешімін елге белгілі. Отауызды орақ тілді сөзге шешен шежіре кеуде ақсақалдар айтып екі жақта бітістіріп отырған. Міне қазақылықтың қаймағы бұзылмаған Сыр өңірінде құрылған билер кеңесі осы мақсатта жұмыс істейді. Сырдария ауданында да билер кеңесі құрылған. Бір ауыз сөзбен жердің құнын шешкен, бір ауыз сөзбенен жаңа жер дауы, жесір дауын шешкен ешқандай қағазсыз протоколсыз мөр баспай ақ бір ауыз сөзге тоқтап соны орындаған соны тәртіп болған елде жаңадан осы бұны жаңғыртып жатыр. Бұл өте дұрыс деп есептеймін. Бұны енді жаңа заманға байланысты көптеген өзгешіліктер болу керек. Енді түсініспеушіліктер бар арасында енді ол жол жөнекей жұмысының барысында бұл жөнделеді, қалыпқа жөнге түседі. Жасыратын жоқ, қазіргі қоғамда ажырасу, ұрыс керіс, қарызға ақша алу секілді проблемалар өте өзекті болып тұр. Қит етсе домалақ арызын арқалап сотқа шағымданатындар көп. Мәселен аудан бойынша жыл басынан бері 188 азаматтық іс қозғалса, оның 53-і медиация тәртібімен қысқартылған. Қазіргі таңда медиация тәртібімен тоқтатылған істер бойынша халық көптеп түсінген, медиаторлар жүгініп, кәсіби емес медиаторларға жүгініп, өздерінің дауларын тиімді шешу мақсатында
көптеп жүгінуде. Бүгін бір азаматтық іс қаралды. Қарыз ақша өндіру жөніндегі тараптардың медиация шартымен келісілген шарты сотта қабылданып бекітілді. Бұл шарт бойынша жауапкер өзінің талап қоюшыға 66.607 теңге қарыз ақшасын мойындады және оны 3 ай мерзім ішінде толық төлеп есептесу міндетін алды. Жиын барысында облыстық билер кеңесінің төрағасы Зейнолла Нұрсейітов аудан тұрғындарына билер кеңесі туралы толығырақ түсіндірді. Мұнан соң билер кеңесінің мүшелері қарыз ақша өндіру жөнінде сот қарызданған аудан тұрғындарын қабылдады. Мына ел осыдан 2 жыл бұрын бір кәсіпкерден 66.607 теңге көлемінде сатылған, бірақ қарызын әлі күнге дейін қайтармапты. Мәселенің мән-жайына қаныққан билер қос тарапты татуластырып, өзара келісімге келуіне септігін тигізді. Әкімдер Жолтаев, Иса Шәріп, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан. Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы оңтүстік өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-47 әскери бөлімінің құрылғанына 10 жыл. Мерейлі күнге орай ұйымдастырылған салтанатты жиында сала ардагерлері мен сарбаздар марапат төрінен көрінді. 55-47 әскери бөлімі 2009 жылдың маусымында құрылған. Бөлім қызметкерлері өздеріне жүктелген әскери жауынгерлік қызметті абыроймен атқарып келеді. Жасыратыны жоқ, ескі ғимаратқа орналасқандықтан алғашқы жылдары бірқатар қиындықты бастан өткерді. Десе де, 10 жыл бедерінде әлеуеті мығым әскери бөлімге айналған. 55-47 әскери бөлімінің құрылып бой көтеруіне алғашқы күннен бастап бар күш жігерлерін жұмсаған әскери қызметшілерімізге, нақтырақ айтқанда, бөлімнің алғашқы командирі, біздің ардагерлер кеңесінің төрағасы, запастағы полковник Құлахметов Асатулла Абдувахабұлына, запастағы капитан Дастан Жүгінісовке, майорлар Әлжан Балықбаев, Бағдат Рахымжанға, прапорщик Данияр Берженбаевқа және өз үлестерін қосқан барлық жеке құрамға алғысымды білдіргім келеді. Салтанатты жиында бірқатар офицерлердің, келісім шарт бойынша қызмет етіп жүрген әскерилердің, қатардағы жауынгерлердің еңбегі еленді. Сарбаздар отанға деген адал және табысты қызмет үшін алғыс хаттармен марапатталды. Осы 10 жыл ішінде бізде 1,5 шақтай әскери қызметші қызмет атқарып жатыр. Қазірде де біздің сарбаздарымыз осы қызмет атқару барысында қырағылық көрсетіп қызмет атқаруда және одан қарай біздің сарбаздарымыз сол қырағылық пен қызмет атқарып отан алдындағы борышын адал атқарып сенемін. Қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге осы 2010 жылы жауынгерлік ту табысталды. Содан кейін барып осы 55-47 әскери бөлімінің жеке құрамы өздерінің қызметтерін сол қаңтар айынан бастап кіріскен болатын. Әскери бөлім құрылғаннан бері 7000-ға жуық сарбаз отан алдындағы борышын абыроймен өтеді. Ал бүгінде қуатты құрылымда 1000-ға жуық жауынгер бар. Сайдың тасындай іріктелген сарбаздар сертке берік болуға жеттігін жақсы түсінеді. Үдеден шығу үшін әрқашан аянбай тер төгіп ерлік көрсетуге әзір. Мен осы бөлімде өзімнің азаматтық борышымды өтегеніме өте ризамын. Жалпы осы Қызылорда қаласында жедел мақсаттағы батальонымыздың басты міндеті ол қоғамдық тәртіпті сақтау болып табылады. Осылайша әскери бөлім сарбаздары қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ете отырып ерлік үлгісін көрсетіп келеді. Жауынгерлік рух сезілген салтанатты шара өңір өнерпаздары мен әскери бөлім сарбаздары дайындаған концерттік бағдарламамен қорытындыланды. Шолпан Исабекова, Елжас Әбділда, Шыңғыс Абаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Білім мен парасаттың тәлімді тәрбиенің ордасына айналған номері 10-шы дарынды балаларға арналған облыстық білім инновация лицей-интернатына биыл 25 жыл. Білім ұясының мерейтойына орай ширек ғасыр шежіресі атты өнегелі шара ұйымдастырылды. Үдеден іркілмей шығып жүрген білім ұясы 1994 жылы Түркия мен Қазақстан президенттерінің келісімімен Ақмешіт қазақ-түрік лицейі болып ашылды. Алғашында 50 оқушыны қабылдады. Аз уақыттың ішінде оқушылар жақсы нәтиже көрсетті. Білім бәсекелерінде көш бастады. 2004 жылы дарынды балаларға арналған оқу желісіне қосылды. 2012 жылы жаңа ғимаратқа көшіп, пәндік кабинеттер озық құралдармен жабдықталды. Ал 2 жыл бұрын мектептің атауы нөмірі 10-шы дарынды балаларға арналған облыстық білім инновация лицейі атауы өзгерді. Сондай керемет білімге құштар шәкірттерімізде қиындыққа төзе білді. Ал соның нәтижесінде республика одан қалды әлем деңгейіндегі жоғары оқу орындарында білім алып, қазір республикамыздың түкпір-түкпірінде
әлемдік деңгейде қызмет атқарып жатқан шәкірттерімізді көргенде, олардың жетістіктерін естігенде, айтқанын естігенімізде біз қуанамыз, марқаямыз. Ұстазға одан артық ешқандай қуанышта, бақытта қажет жоқ сияқты. Лицей шәкірттері облыстық, республикалық, халықаралық деңгейдегі білім сайыстарында үнемі үздіктер қатарынан көрініп жүр. Соңғы 5 жылда түрлі бәсекелерден 78 бірінші, 102 екінші, 163 орынды иеленді. Ал республикалық пәндік олимпиадада 5 алтын, 9 күміс, 47 қола медальді олжалады. Ғылыми жобалар бойынша 2008 жылдан бері халықаралық жарыстарда жүлдесіз қалған емес. Ұлттық бірыңғай тесттің қорытындысымен 2012 жылы еліміз бойынша 32 орынды, 2013 жылы 15 орынды еншіледі. Ал 2014 жылы орта білім беру ұйымының үздігі атанып 16 миллион теңге қаражат иеленді. Мұның барлығы сайып келгенде еселі еңбектің жемісі. Жыл сайын заман талабы өзгеріп келеді. Жалпы білім саласына да көзқарас талаптарда күшейтіліп келеді. Сондықтан ары қарай да бұл білім лицейі осы талаптарға сай стратегияларын дамытып, сонымен қатар цифровизацияларының барлығын енгізіп, осы білім саласындағы облысымыздағы ең бірінші қатардағы, ілгерілі қатардағы сондай мектеп білім ордасы болып дамуына мен тілектеспін. Ботагөз Жақсылық биыл мектеп бітіріп жатыр. Ол лицейдің үздік шәкірттерінің бірі. Ағылшын тілінде өткен республикалық дебатқа қатысып, 1 алтын, 3 қола жүлде еншілеген. Талапты түлік биология пәнінен де олимпиадаларға тұрақты қатысып, жеңімпаз атанған. Ендігі мақсаты ұлттық бірыңғай тестілеуді сәтті тапсырып, дәрігер мамандығы бойынша оқуға түсу. Республикалық білім додаларында үлкен жетістікке жеткенім осы лицейдің арқасы деп білемін. Лицей ұстаздарына алғысым шексіз. Бізге күн түн демей үнемі білім нәрімен сусындатып, білім мен тәрбиені қатар бергендер үшін алғысым шексіз. Міне енді алда үлкен сынақ күтіп тұр бізді, ұлттық бірыңғай тестілеу. Осыдан жоғары бал жинап, лицейдің ата-анамның үмітін, сенімін ақтап, жоғары оқу орнына грантқа түсу. Мектептің алғашқы түлектері 1998 жылы білім ұясынан қанат қақты. Содан бері 800-ге жуық өрен үлкен өмірге қадам басты. Лицейді бітірген түлектердің барлығы жоғары оқу орнына түскен. Ағылшын тілін еркін меңгергендіктен шетелге оқуға баратындар да көп. Болашақ бағдарламасымен, Петроқазақстан бағдарламасымен бітірген барлық түлектеріміз қазір жақсы жұмыс атқарып, еліміздің игілігіне қызмет атқаруда. 41 түлегіміз Назарбаев университетін бітірді. Шетелдің университеттерінде оқып жатқан түлектеріміз бар. Және де осы лицейдің ең бірінші жетістігі бұл ағылшын тілінде сабақ беретіндігі, халықаралық стандарттарға сай ағылшын тілінде, яғни үш тілде білім беріліп жатыр. Түлектеріміз халықаралық деңгейдегі білім сайыстарында 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар шығып, жаңағы Қазақстанның көк байрағын әлемдік аренада желбіретіп келеді. Лицейдің тәрбиесінің, берген білімінің біз үшін өмірдегі ықпалы да, көмегі де өте зор болды. Біздің лицейден шыққан түлектердің барлықтары төрт тілді жетік меңгерген азаматтар болды. Қазіргі күні қарап отырсаңыздар, қандай да бір жақсы қарым қатынастарға шетелдік компаниялармен жұмыс жасауда болсын, осы лицей түлектері әрдайым бірінші орында, бірінші сатыда келеді. Білім ұясы тәрбиесі берілген білім адамзаттың қашауы деген қағиданы берік ұстанады. Басты кезекке тәрбиені қоятындықтары сондықтан лицейде әкелер кеңес жұмыс істейді. Олар жиі бас қосып, балалардың тәрбиесін қадағалайды. Перзент үшін әкенің орны бір бөлек, шешенің орны бір бөлек. Әке ол бір абыройдың, ол бір жағы қайраттың, жігердің, ерліктің, өрліктің үлгісі болатын болса, ана ол отбасындағы, ошақ қасындағы сол бір ошақтың егесі ретінде. Енді әрқайсысының өз бір миссиясы бар ғой. Сондықтан осы әкелер кеңесінің өзінің бекітілген жұмыс жоспары бар. Сол жұмыс жоспарына сәйкес әкелер өздері басын қосып тұрады, перзенттерінің, шәкірттерінің қоғамдық шараларына, конкурстарға бірге қатысады. Қазіргі таңда лицейде 220 оқушы бар. Олар 4 тілде білім алады. 36 ұстаз, 10 тәрбиеші жұмыс істейді. 3 мұғалім үздік педагог байқауының жеңімпазы. 2 мұғалім Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгісінің иегері. 10 ұстаздың магистр дәрежесі бар. Ширек ғасырлық мерекеде үздік ұстаздар, белсенді ата-аналар, ардагер ұстаздар облыс әкімінің алғыс хатымен, облыстық білім басқармасының құрмет грамотасымен марапатталды. Сапалы білім мен саналы тәрбиенің негізіне айналған ұлағат ордасынан әлі талай озық ойлы, талантты шәкірттерін түлеп шығары даусыз. Оған айқын мақсат, нақты жоспар, басты үлкен талап бар. Тажымұрат Әлжан, Талғат Әлменов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.
Жалғастырамыз. Сырдария ауданында бірқатар сала қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып өтті. Салтанатты шарада дәрігерлер, құқық қорғаушылар және мемлекеттік қызметшілер марапат төрінен көрініп, сый құрметке бөленді. Мерейлі мерекеде марапатталғандардың бірі Жасұлан Дастанұлы. Ол 8 жылдан астам уақыт аудандық ішкі істер органында қызмет етіп келеді. Қоғам тыныштығы мен қауіпсіздігін сақтауда еселі еңбегімен көзге түскен аға сержант кәсіби мерекесі қарсаңда аудан әкімінің алғыс хатына ие болды. Сырдария аудандық полиция бөліміне 2011 жылдан бастап қызмет атқарам. Осы жылдар аралығында қызметімнің еленіп жатқанына рахмет, қуаныштымын. Ел тыныштығын сақтауға қамтамасыз етуге тырысамыз. Мемлекетімізді биік жетістіктерге көрсетуіне өз үлесімізді қосамыз деп сенім білдіремін. Мемлекеттік қызметші қоғамның айнасы. Бүгінде жергілікті атқарушы органда қызмет ететін мамандардың бәсекеге қабілеттілігі, біліктілігі, жауапкершілігі алдыңғы кезекке қойылады. Осы талап үдесінен шығып жүрген ауданның бірқатар мемлекеттік қызметшісі алғысқа бөленді. Іс-шарада марапатқа ие болып жатырмын. Спорт саласында істеп жатқаныма негізі 10 жылдай болды. Бірақ мемлекеттік қызметке кіргеніме жақында өте қуаныштымын марапат алатқаныма, мені елеп марапат беріп атқандарына. Алдағы уақытта үлкен міндеттер, үлкен жауапкершілік жұмыстар күтіп тұр барлығымызды. Қаншама халықтың сенімін ақтауға тырысамыз. Салтанатты шараға қатысушыларды аудан әкімі Ғанибек Қазантаев пен облыс бойынша мемлекеттік қызмет істері департаментінің басшысы Абзал Мұхимов кәсіби мерекелермен құттықтап, ізгі лебізін білдірді. Ақ халатты абзал жандар тұрғындарға сапалы медициналық қызмет көрсетуде лайым. Алдағы уақытта да сырқат жандардың дерттеріне дауа, ауруына шипа тауып, жемісті еңбек ету берілуіңізге тілектеспін. Себебі сіздерге артылған үміт те көп, жауапкершілік те зор. Баршаңызды кәсіби мерекеңізбен құттықтай отырып, ел игілігі жолында қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, береке бірлік, елімізге тыныштық тілеймін. Медицина қызметкерлерінің күні, мынау құқық қорғау органдары, полиция қызметкерлерінің кәсіби мерекесі және отан үшін, ел үшін өздеріңізбен бірге дей қосып қызмет атқарып жатқан мемлекет қызметкерлерінің де кәсіби мерекесі қарсаңында тұрмыз. Сондықтан да осы бірнеше мерекенің басын қосып, бұқаралық спортты дамытуға, елдің рухани құндылықтарын көтеруге ұлықтаған үшін аудан басшылығына, терең өзектіктерге, кәсіп иелеріне үлкен абырой тілеймін, амандық тілеймін. Мұнан әрі мерекелік шара мемлекеттік қызметкерлер аудан жастары мен кент тұрғындарының велошеруіне ұласты. Сауаттылыққа үндеген спорттық сайысқа 80-ге жуық адам қатысты. Жарыс жолына шыққандар белгіленген қашықтықты толықтай жүріп өтіп, велошеру дендрі саябақта мәресіне жетті. Мерекелік бағдарлама аудан өнерпаздарының ән би кешіне ұласты. Аида Мұхтар, Алпамыс Әшірбеков, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан. Сыр елі сан ұлтқа саялы мекен болған қасиетті өңір. Мұнда өзге ұлт өкілдерінің салт-дәстүрі, ұлттық құндылықтары берік сақталады. Сөзіміздің айқын дәлелі облыс орталығында өткен татар ұлтының сабантой мерекесі. Бұл бауырлас елдің ежелден келе жатқан ұлық мерекесі. Бұл күні достық үйінің алды мереке думанға толы болды. Татар этномәдени бірлестігінің ұйымдастыруымен өткен сабантой мерекесінде ақ тілектер тиегі ағытылды. Аталмыш шараға облыстық этномәдени бірлестіктер басшылары мен белсенділері және қала тұрғындары қатысты. Мақсат жастарды достық пен бірлікті сақтауға, түрлі этностардың мәдениетін сыйлауға баулу. Стала добрая традиция проведения сабантойы у нас в городе. Біздің қалада сабантой мерекесін тойлау дәстүрге айналған. Биыл сабантой 14-ші рет тойланып жатыр. Бірінші рет бұл мереке 2005 жылы аталып өтті. Сонымен қатар бұл жылы Қазан қаласы 1000 жылдық мерейтойын өткізсе, біз алғаш рет сабантой мерекесін тойладық. Сабантой егін егу мерзімі артта қалып, бау-бақша гүлдеп бастағанда тойланады. Бұл мерекеге қыздар ерекше дайындалады. Олар кестелі бұйымдарды дайындап, бір-бірінен ерекшелендіруге тырысады. Өйткені ең әдемі шыққан кестелі бұйым татарча коряш ұлттық ойынның жеңімпазына табысталады. Жыл жемісті болуы үшін арнайы имам шақырылып, сабантой мерекесін ашып береді. Сонда яқы татар халқының ырымы бойынша беделді адам ортаға шығып, таяқпен гүл қауышағын көзі байлаулы түрде сындыруы тиіс. Сынған жағдайда егін мол өнім береді деген сенім бар. Биылғы жылы бұл рәсім қоғамдық келісім мекемесінің директоры Уәлихан Серікұлына табысталды. Шара барысында татарча көрәш, гір көтеру, арқан тартысу, армлесинг, қаппен жүгіру сияқты түрлі ұлттық ойындардан сайыс,
көрме ұйымдастырылды. Сегодня я представляю. Бүгін мен көрмеге татар халқының сәндік өнерін ұсынамын. Бұл жерде көптеген ұлттық кітаптар мен ежелгі тарихи бұйымдар бар. Мысалға, мына өтекті 2 ғасыр бұрын әйелдер киімдерін өтектеу үшін қолданған. Алайда оны пайдалану қазірге қарағанда біршама қиын болған. Ал мына ыдыс 1860 жылы қамыр илеу үшін жасалған. Мына вафельді орамал әрбір қыздың жасауында болған. Бұл орамал 100 жылдан аса уақыт сақталып келеді. Ал мына пима татар халқының сәндік өнерінің ерекше түрі. Айта кетейін, алғашқы пималар татар халқында пайда болған. Татар ұлтының дәстүрлі мерекесімен құттықтауға Қазан қаласынан әнші Болат Зинганович арнайы келіпті. Өнерпаз ұлттық әндерді орындап, жиналғандарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Лимара Иргайбаева, Шыңғыс Абаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Аймағымызда 2004-2005 жылы туған жасөспірімдер арасында дзюдо күресінен ел чемпионаты болды. Үздіктері ел құрамасына жолдама беретін іріктеу жарысында 530 жас балуан айқасқа түсті. Дүбірлі додада бас қосқан әр аймақтың үздіктері 16 салмақ бойынша жүлделі орындарды сарапқа салды. Жас балуандар 2 күн бойы мықтылық байқасты. Әуелі күні жеңіл салмақтағы жеңімпаздар анықталса, сайыстың 2-ші күнінде 50 келіден жоғары жасөспірімдер сынға түсті. Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалалары және еліміздің барлық облысынан жиналған жасөспірімдер сырдағы іріктеуден үздік шықса, ел құрамасына алынады. Топ жарған жас балуандар алдағы Азия, Еуропа кубоктары сынды байрақты бәсекелерде ел намысын қорғайды. Қырғы екі келі салмақты Ақтөбе болсын чемпионы Аят Алпысбай жарысы сәтті бастағандардың бірі. Шығыс күресімен шыбықтайынан айналасқан жас, бүгінде спорт шеберлігін үміткер. Тартыс өткен алғашы кездесуінде Аят қарсыласымен негізгі уақытта тең түсіп, голдың скорды айласын асырды. Қырғы екі салмаққа шығып жатырмын қазір. Қарсыластарым мықты, жақсы дайындықпен келген. Бір сұхбат өте тартыс болды. Қарсыласым екеуміздің әдістерін сенім болғансын. Қосымша уақыт күресіп. Қосымша уақытта шын мықты анықталды. Сондай ақ ел біріншілігінде бұрымдыларда 8 салмақта жүлделі орындарды сарапқа салды. 36 келіде бақсынаған қарағандылық Тұрайлым Сәрсенбек те жаста болса, біршама дүбірлі додаларда жеңіске жеткен спортшы. Дзюдомен айналысқанына 4 жыл болған Нұрайлым боз кілемде күрестің әдемі әдіс тәсілдерін көрсете білді. Нәтижесінде бірінші белдесуінде қарсыласына бой бермей айқын басымдықпен жеңіске жетті. Бірінші сатымды ұттым. Қазақстанда барлығы жақсы дайындалған. Мен осы жарыста чемпион атағым келеді. Барлықтар сияқты. Барлығына сәттілік тілеймін. Сонымен 2 күнге созылған тартыста сайыс нәтижесімен 6 алтын жүлдені қанжығалаған қарағандылықтар жалпы командалық есепте көш бастады. Сыр жасөспірімдері 2-ші орынға тұрақтаса, үздік үштікті алматылық жас балуандар түйіндеді. Әділжан Бердиев, Талғат Әлменов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Күндізгі ақпараттар реті осындай. Жаңалық күтіңіздер. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды қызылорда.тв.кз сайтынан көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамы ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Амандықты жүздескенше. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 29 градус ыстық, түнде 14 градус жылыны көрсетеді. Қазалда ауа температурасы күндіз 30 градус ыстықты, түнде 15 градус жылыны көрсетеді. Байқоңырда күндіз 31 градус ыстық, түнде 16 градус жылы болады. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 31 градус ыстық, түнде 16 градус нөлден жоғары. Шалағашта күндіз 32 градус ыстық, түнде 17 градус жылы болады. Сырдарияда күндіз 33 градус ыстық, түнде 18 градус жылы. Шиелде сынап бағанасы күндіз 34 градус ыстық, түнде 19 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 35 градус ыстық, түнде 20 градус жылы болады.
Қызылордада күндіз 33 градус ыстық, түнде 18 градус жылы. АКШ доллары 384 теңге 5 тиын. Евро 432 теңге 79 тиын. Ресей рублі 5 теңге 96 тиын. Қытай юани 55 теңге 46 тиын.